Туған елге дұшман келді. Шаулы тұрмыш кенет сүнді. Күнтін яуған бомбалардан аппақ шәһәр қара киді. Жимірік үйде еш қыз бала. Қорқыныш һәм ауыр аңа. Сары яфрақ кебек кесі оңын жойып ята ана. Секіріп тұрды кенет қышық, батылып барып тунын алды. Һәм үгірді шығып үйден ауру ана. Ятып қалды. Тревога, тревога! Ашыла патвал ішіпләрі. Ақыз отлы қоршы яққа. Күйе бір не ішітмәді. Құлағында әнесінің үзік-үзік сұлышылары. Үпкәләмә мина. Әнием, бойымышны сен құшмадың. Оның қалсыз ояқлары бүгіліп кете отлағанда. Неше тәулік болды инде. Балшық әпей қопмағанға. Тек өле ол, әнеімнің қыл үстінде ғымыркәйі. Әне, оқ ерт, таныш доктор, ол құтқарыр әнекәйім. Шул шақ кенет әйттірсіңлі, мәқшәр көпті, көк көкірәді, шинап үшқан бомбалардан, қолтыранды жир тітірәді. Сынып түшкен шешек кібік қышық бүгіліп жерге ауды. Ақифәттей бүдіре шешілер қуан үшінде тұзғып қалды. Тек бір құлы толпынды да қойрылған қанат түсілі. Хәсізләніп кенет тағын салқын ташқа инеп түшті. Әнием бүдіре башын шалқан ташлап қуан үшінде. Бола ята. Ялғандай бұ мәқшәрден әкірен гіне ол тоң ата.